президент сондай ақ режиссер тимур бекмамбетовты да қабылдады кинематография саласын дамыту мамандарды оқыту мен өзге де мәселелерді талқылады қасым жомарт тоқаев салаға жаңашылдық енгізуде кинематография туралы заңның рөлі маңызды екенін атап өтті әлемдік тәжірибеге сүйене отырып отандық киноны жаңғырту қажеттігіне баса назар аударды мы обсуждали самые президентпен өте қызықты тақырыптарды талқыладық креативті индустрияны дамыту аймақтарда арнайы орталықтар ашу сөз болды өңірлердегі дарынды жастарды қолдауымыз қажет қазір барлығымыздың өміріміз цифрлық әлеммен байланысты бұл туралы ойлау айту бүгінгі заманауи өнердің алдында тұрған үлкен міндеттердің бірі